Өзгеде ақпарат, Ақтауда жастарды жат ағымнан сақтауға арналған шағын спектакль қойылды. Нұрмұхан Жантөрин атындағы драма театрдың әртістері сомдаған қойылым бір жарым ай дайындалған. Сценарийін жазуға дін мамандарда қатысты. Уланған сана атты спектакльде исламның атын жамылып, жанияға қоғамға здардап келдіретін, дәстүрлі дінімізді мойындамай, жоққа шығарғысы келетіндердің теріс әрекеті көрсетілді. Айта кетейін, алдағы уақытта бұл қойылым облысымыздың барлық аудан қалаларында көрсетіледі.